Қаланы сумен қамтамасыз етуде кедергі болмауы тиіс. Атырау су арнасы өкілдерімен кездескен мәжіліс депутаты Дүйсенбай Тұрғанов осылай деді. Еске салсақ, өткен жылы желтоқсан айының басында жайықтың деңгейі төмендеп, құбырлардың қатуы салдарынан кәсіпорын су тазарту қондырғысына су беруді тоқтатуға мәжбүр болды. Енді бұл жағдайдың алдын алу мақсатында бірқатар жобалар қолға алынды. Су сору және сүзгіден өткізу станцияларын қайта реконструкциялау үшін құны 10 миллиард теңге болатын екі жоба мемлекеттік сараптамадан өтуде. Бұдан бөлек мәжілісмен аймақтағы кәріздік тазарту қондырғыларының да жұмысын дұрыс жолға қою керектігін айтты. Сондай-ақ жергілікті тұрғындарды жеке қабылдап мәселелерін тыңдады. Қыркүйек айында бюджет жобасы келеді. Сол кезде біз келесі жылдың қаржыландыру мәселесін шешуге тырысамыз. Осы екі жоба бойынша сонда мен ойымша судың тапшылығы мына қаладағы, қаланың қасындағы елді мекендерде шешіледі деп ойлаймын. Ал Алматы қаласында Аманат фракциясының мүшелері 2023-2027 жылдарға арналған сайлауалды бағдарламасын жүзеге асыру аясында салынып жатқан нысандарға бақылау жүргізді. Қалқаман метро станциясының құрылысының барысымен танысты. Жол картасы шеңберінде 4 метро станциясын салу арқылы метро желісін 7,2 шақырымға ұлғайту көзделген. Бұл жолаушылар санын тәулігіне 20 мыңға адамға дейін арттыруға мүмкіндік береді. Құрылыс 2026 жылдың алғашқы жарты жылдығында аяқталады. Жаңа бағыттар салынып жатыр, қаланың халқы көбейіп жатыр. Транспорттық коллапсты, транспорттық кептелістерді шешудің бірден бір жолы ол жердің астында метро болуы және жердің үстіндегі